Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалығы. Табысты үш бизнес инкубатор мемлекет қарапынан қолдау таппақ. Ұлттық экономика министерлігімен бірге қаржылық және методологиялық көмек арқылы табысты бизнес инкубаторларға қолдау көрсетеді. Бизнес инкубаторлар жүйесін дамыту бағдарламасы бойынша тен қаржыландыру бизнесті дамыту және қолдаудың бизнестің жол картасы 2020 бірыңғай бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Аталмыш бағдарламаның мақсаты бизнес инкубаторлардың құзыреттілігін арттырып, әрі технологиялық компанияларды өсіру. Бизнес инкубаторларға еңбекақы қоры, әкімшілік ғимараттар жалға алу, коммуналдық қызметтерге, сонымен бірге байланыс қызметтеріне, индустриалдық инновациялық жобаларды таңдап алу, оқыту, үйрету шараларына мемлекет тарапынан қаржылай қолдау жасалады. Істеп жүрген кезінде шығындарын мемлекет тарапынан жабу, то есть софинансирование арқылы. Әрбір бизнес инкубаторға жылына 35 миллионға дейін мемлекет тарапынан қаржыландыру көзделіп отыр. Және осы бизнес инкубаторларда бизнес жоба идеясы ретінде кірген және бизнес жоба ретінде шыққан арнайы кәсіпкерлерге осындай бизнес жобаларға 50 миллионға деген арнайы мемлекет тарапынан гранттар беру көзделіп отыр. Жаңа әрі сапалы өнім жасап шығару үшін индустриалдық инновациялық жобалар бойынша бизнес инкубаторларға мемлекеттік гранттарды бөлу қарастырылған. Грант көлемі миллион теңгеге дейін. Бизнес гранттарды алу үшін әрбір кәсіпкер осы бизнес жобаны бизнес инкубацияның ішінде дайындап, арнайы жергілікті атқарушы органдардың жанында бар конкурсы комиссиясынан өтуі қажет. Бизнес инкубаторларға мемлекеттік гранттарды бөлу 2019 жылдан басталмақ. Әрбір аймақта гранттардың саны республикалық бюджетке байланысты болады. Аталған грантқа тек бағдарлама аясында конкурстық іріктеуден өткен бизнес инкубаторлардың резиденттері ғана өтінім бере алады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласында ата-енесіне оқ атқан азамат сот шешімімен 2 айға қамауға алынды. Оқиға 10 мамыр күні құрылысшы Шан ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде тіркелген. 38 жасар Рустам Дәулетшин өзінің әйелі мен туған баласының көзінше ата-енесіне оқ атып жаралаған. Надия Дәулетшина көз алдында анасынан айырылып қалды. Бұрынғы күйеуі Рустам Дәулетшин анасы мен әкесіне оқ атып бір күнде отбасын ойрандап кетті. Азаматша осы оқиғадан соң әлі өз-өзіне келе алар емес. 4 жылдан бері ол күйеуінен бөлек тұрып келгенімен тек жақында ғана заңды түрде некелерін бұзған екен. Мама вышла. Он, получается, ее сразу застрелил. Ну, как же, вот сюда. Анам есіктен шыққанда ол бірден атқан. Мен де баламмен жүгіріп есік алдына келдім. Ол қырумен тұрекен. Кейін есікті қайтадан жауып алдым. Ал әкем болса жан шыра жүгіріп есікті қайта ашты. Сол кезде оған оқ атылды. Мен оған ана жерде Рустам қырумен тұр деп айтып үлгермедім. Қару кезенген Рустам сол күні анасы мен ата-әжесінен баласын тартып алмақ ниетте келген болуы керек деп топшылайды отбасы. Ерлі зайыптылар бірге тұрмағанымен әкесі баласымен үнемі кездесіп, бірге уақыттарын өткізетін болған. Осындай кездесулердің бірінен соң Рустам Дәулетшин ұлын Ақсайға рұқсатсыз алып кетіп қалған. Надия сол кезде баланы әрең қайтарып алған көрінеді. Көрші әйелдер олардың 4 жігіт болып осында келіп жүргенін көрген. Олар сыртымыздан қарауылдаған сияқты. Және Ранидының үйге кіріп шыққанын күтіп жүрген. Қазіргі кезде зардап шеккендердің біріне ота жасалып жатыр. Жалпы сырттай қарағанда жақсы адам сияқты еді. Неліктен бұндай қадамға барғанын білмедім. Сот қазір 60 жастағы бұрынғы қайын енесін ажал құштырып, қайнатасын ауыр жарақатпен ауруханаға түсірген. Дәулетшинді 2 ай мерзімге қамауға алу туралы шешім шығарды. 1951 жылғы ер адам қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілген. Ол оған оқ атылып, ішінен жарақат алған және ішегінен көптеген жарақаттары бар. Түнде 6 сағат бойы ота жасалған кісіге қазір өздігінен демалады, бірақ жағдайы ауыр болып саналады. Кінәлі тұлға оқиға тіркелген соң 20 минут ішінде қолға түскен болатын. Қазіргі кезде аса ауыр жағдайда адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып отыр. Иә, шынында да адам өлімі болды. Бір адам қайтыс болып, екіншісін өлтіруге әрекет етті. Бірақ қандай шешім боларын, ол адамның мұндай әрекетке не үшін барғандығын тергеу көрсетеді. Жарақат алған зардап шегуші әлі күнге жансақтау бөлімінде жатыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Эльмира Рахмешова, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Еліміздің аумағында 2005 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатқан жасылы ел бағдарламасы биылғы жылы туған жерін көркейтуге білек сыбана қызмет еткісі келетін жастарды жұмысқа қабылдауға даяр. Былтырғы жылы өңіріміздің 1200-ге жуық жасы жасылы ел жасақтарында еңбек еткен. Биылғы жылы сала мамандары туған жерді көркейтуге атсалсан деген жастарды қала мен аудандарда жұмыспен қамтуды жоспарлап отырмыз дейді. Облыс көлемінде жасылы ел мен құрылыс жасақтары қашан жұмыс жасайды? Толығырақ келесі бейнематериалда. Ақжайық өлкесінде бірнеше жылдан бері жасыл ел мен құрылыс жасақтары жазғы мезгілде жұмыс жасағысы келетін жастарды жұмыспен қамтамасыз етіп келеді. Жасыл елдің құрамына қызмет жасайтын жандар қала мен облыс көлемінде гүлге қарап қаланың абаттандыру жұмыстарымен шұғылданады. Оралды көптеген студент бірнеше жылдан бері осы жасақтарда қызмет жасап келеді. Жыл сайын жастардың жаңадан құрамасы жасақталады. Жазғы мезгілде жасыл ел жастар еңбек жасақтары және студенті құрылыс жасақтары жастарды және студенттерді жұмысқа қабылдаймыз. Ол деген қазірден бастап жалпы ақпараттық жұмыстарды басталуда, яғни қалай болады, қандай мүмкіндіктер бар деген сияқты. Ана жылы жалпы жасыл ел бойынша 1200-ге жуық жасты жұмыспен қамтыдық, ал студент құрылыс жасақтары бойынша 300-ге жуық жасты жұмыспен қамтыдық облыс бойынша. Жастар ресурстық орталығының мамандары құрылыс басқармасының мамандарымен бірге келіссөздер жүргізіп жатыр. Құрылыс үшін жауапты мамандар белсенді студенттерді жұмыс орнымен қамтамасыз етеді. Бұл былтырғы жылы құрылыс жасағында қызмет жасаған Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті Саламат Ибрашев. Кейіпкеріміз студенттердің баршасы жас күнінде құрылысқа араласқаны жөн деген пікірде. Әрбір қазақстандық жас студенттік құрылыс жасағында жасаған ол дұрыс есептеймін. Себебі қазіргі таңда жастардың көбісі ондай жұмыстар жасағысы келмейді. Яғни жастардың көбі жаңағы жеңіл жұмыстар жасағысы келеді. Бірақ құрылыс жасағында жасап жаңағы әр адам өзінің тәжірибе жинайды. Әрбір үйдің қалай салынады, мына құрылыстың негізгі қызметі қандай, сондай сияқты жаңағы функциялар анықталады. Жастар ресурстық орталығы мамандардың сөзінше жастар жасаған еңбегі жақсы бағаланатын көрінеді. Жас мамандар ай сайын 20,000 теңгедей жалақы қалып ата-анасына көмекте салады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ВДК Ақ телеарнасы. Бүгінгі таңда облысымызда ұлттық спорт түрі мен кәсіби тұрғыда айналысатын спортшылардың саны 450-ден асып жығылады. Өңірімізде 2002 жылы ашылған ұлттық спорт мектебі 5 бағыт бойынша жұмыстануда. Соңғы жылдары облыс тұрғындарының ұлттық спортқа деген қызығушылығының артқанын айтқан аңғаруға болады. Мәселен, биылғы жылы Ақжайық өлкесінде тұңғыш рет қансонар 2018 бүркітшілердің сайысы болып өткен еді. Бұл сайыста өнер көрсету үшін еліміздің түкпір-түкпірінен келген спортшылардың қарасы қалың болды. Үш күнге созылған сайысты тамашалауға тіпті шетелдік меймандар табан тіреп, алған әсерімен бөліскенін жаңалықтардың өткен санында айтып өткен едік. Ұлттық спорт тақырыбын толығырақ арна тілшісі сабақтап берсін. Өңірімізде 2002 жылдан бастап ұлттық спорт мектебі ашылған болатын. Бүгінгі таңда аталмыш спорт мектебінің қабырғасында 450-ден астам спортшы жаттығып жатыр. Спортшылардың дені 7 жастан 21 жасқа дейінгі жастар. 5 бағыт бойынша жұмыстанатын мектептің 35 жыл қысы бар. Бұл спорт нысанының негізгі мақсаты қазақтың байырғы ұлттық спортына деген қызығушылықты арттыру болып табылады. Негізгі жұмысы ол жоғары деңгейдегі спортшылар дайындау, яғни ұлттық құрама командасына дайындау спортшыларымызды. Бүгін міне осы бүгіннен бастап қазір міне Азия чемпионатына дайындалып жатырық. Ол Астана қаласында өтеді 1-2 маусым күні. Соған біздің ұлттық құрама команда сапына біздің 2 спортшымыз қатысады. Бұл спорт мектебінің қабырғасында көкпар спортының алатын орны зор. Қазақтың ұлттық ат спортының бұл түрі спортшылардың күш-жігерін арттырып, төзімділігін, батылдығы мен ептілігін қарастырып, ат үстінде мығым отыруға бейімдейді. Сонымен қатар көкпар аттың қалай бапталып үйретілгенін жүйріктігін де сынайтын спорттың түрі. Бұл мектептің қабырғасында ұлттық спорт түрлерінен өзге қала тұрғындарының ат спортына деген қызығушылығын көруге болады. Жылқы жануарын жандай жақсы көретін жандардың бірі Марина Теорияны есімді оралдық ару. Ол 5 жасынан бастап ат қотыруды үйреніпті. Мектеп қабырғасында білім алып жатқан бойжеткен болашақта өз өмірін жылқыға арнап, оларды бағып қағумен айналыспақ. Мен 5 жасымнан бастап аталмыш жануармен таныстым. Бұл жануар маған қатты ұнайды. Өзім 4-1 музыкалық аспапта ойнауды үйренсем де, осы жылқы жануарына бүйрегім бұрып тұрады. Бірінші жылқыға жазғы лагерде қызығушылығым артты. Мектепті аяқтағаннан кейін Мәскеуде білім алғым келеді. Өңіріміздегі спортшылар облыс намысын қорғау үшін маусым айында өтетін ел чемпионаты мен Азия чемпионатына қызу дайындалып жатыр. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Асылбек Абекенов, ТДК телеарнасы.
Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланы. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. В Казахстане для оборонной промышленности не хватает длинных и дешевых денег, поэтому для решения этой проблемы создадут специальный фонд. Об этом в ходе правчаса в Мажилисе сообщил глава ведомства Атамкулов. Причем ни один банк второго уровня не дает кредиты для финансирования оборонной промышленности. Видимо, из-за этого уральский завод «Зенит» загружен не полностью. Подробности расскажут наши столичные корреспонденты. На территории Казахстана во времена Союза существовало более 50 предприятий оборонной промышленности. Большинство заводов, выпускающих военную продукцию в Советском Казахстане, появилось в период эвакуации промышленных предприятий из оккупированных территорий и прифронтовой зоны во время Великой Отечественной войны. Пик их развития пришелся на период гонки вооружений во время Холодной войны. В общей сложности ежегодно выпускалась военная продукция от спидометров до высокоточных торпед специального назначения на сумму 1 миллиард долларов. А сейчас завод «Зенит» в Уральске загружен не полностью. В настоящее время загрузка производственных мощностей данного завода составляет всего лишь 60%. В 2019 году и далее эта проблема может стать еще острее. В связи с этим поясните, пожалуйста, каким образом планируется решение проблем загрузки производственных мощностей на данном предприятии? Данный объем, то есть он как бы исчерпан. То есть не могут вооруженные силы все время только набирать количество судов. Поэтому мы ставим задачу менеджменту Казахстана инжиниринга, руководству данного предприятия, ориентироваться и на гражданскую продукцию. После развала Союза продукция предприятий казахстанских военных заводов в условиях прекращения гонки вооружений и холодной войны оказалась невостребованной. Эксперты критиковали сложившуюся ситуацию в оборонной промышленности Казахстана, говоря о коррупции и запущенности в отрасли. Далеко не все предприятия выдержали удар переходного периода. Закрывались не только заводы, на грани исчезновения были целые отрасли промышленности. Те немногие предприятия оборонной промышленности, которые, несмотря на кризис, сокращение объема производства, отсутствие финансовых средств, устояли и продолжили функционирование, можно по праву называть героями. И вот почему. Первое – это модернизация предприятий. Действительно устарело оборудование 70-х, 80-х годов. Весь станочный парк, не весь, а у большинства предприятий. И кроме того, технологии также устаревшие. И надо принять нам модернизацию программы по этим вопросам, по этим предприятиям, рассмотреть. А также ряд комплектующих изделий, узлов и агрегатов той техники, которая собирается в Казахстане, импортируются из дальнего и ближнего зарубежья, хотя мы могли бы их освоить у себя. На мировом рынке вооружений сейчас Казахстан не занимает место лидера поставщиков оружия в больших объемах. А вот, например, Израиль с его небольшой численностью населения является одним из главных производителей вооружений в мире. В условиях дефицита оборотных денег у предприятий, недостаточной загруженности производственных мощностей, привлечение инвестиций и выход на экспорт выступают залогом дальнейшей жизнеспособности и возможности развиваться, выпуская качественную продукцию. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК-42 из Астаны. Молодежь Уральска активно посещает бизнес-тренинги, а зампредпринимательства желающих обучают в коворкинг-центре. Там в свободное время представители молодого поколения могут посещать курсы, читать литературу и просто играть в настольные игры. Коворкинг-центр «Бастау» открылся в прошлом году. С этого времени его посетило несколько тысяч человек. Основная цель работы коворкинг-центра – организация досуга молодежи. Здесь базируются крупные республиканские областные молодежные организации. Организовано проведение тренингов по обучению языку и личностному росту. Действуют спикинг-клабы, где можно изучать иностранные языки. Кроме рабочей, оборудована досуговая зона. Здесь можно поиграть в теннис, различные настольные игры. Все это предоставлено молодежи на бесплатной основе. Мы никого не ограничиваем, молодежь приходит, записывается, работает, уходит. То есть мы предоставляем им технику, мебель, кабинеты, то есть все в открытом формате. Проводятся определенные бесплатные мастер-классы, бесплатные курсы, то есть уже какие-то определенные бизнесмены, представители, которые могут поделиться каким-то своим опытом, например, бизнесмены, то есть как начинали, как зарабатывают, как сейчас работают, как ведут свою работу, проводят мастер-классы для молодежи. Время пребывания здесь не ограничено. Кто-то приходит раз в неделю, некоторые могут находиться здесь ежедневно и по целому дню. Работает коворкинг-центр и в выходные дни. Те, кто хотят заниматься, например, тренингами, например, если у кого-то есть что-то новое, он может провести тренинг
в большом зале, где вмещаемся, например, 50-60 человек. А если человек хочет, например, сам индивидуально заниматься, для него есть отдельный кабинет, где он может сидеть, там, пользоваться компьютером. Или если у него есть свой ноутбук, он может воспользоваться Wi-Fi. И может также, например, в зоне отдыха он посидеть, почитать книжку или с друзьями, например, поиграть в настольные игры. Ежедневно центр посещает в среднем 50 человек. Как показала практика, заведение востребовано, поэтому филиалы центра стали открывать и в сельской местности. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК-42. Уральский городской суд санкционировал двухмесячный арест мужчины, который в упор расстрелял бывшую тещу и тестя. Сделал это 38-летний Рустам Давлетшин на глазах экс-супруги и их совместного 7-летнего сына. Трагедия произошла вечером 10 мая в одном из многоэтажных домов микрорайона «Строитель». Надия Давлетшин до сих пор в шоковом состоянии. У нее на глазах убили мать и тяжело ранили отца. Женщина говорит, что это сделал бывший муж, Рустам Давлетшин, с которым она не живет уже 4 года. Но официально развод оформлен лишь накануне. Мама вышла. Он, получается, ее сразу застрелил. Вот, ну, как же, вот сюда вот куда-то, в бок. И она упала или сейчас? Я дверь открыла, и сын мой тоже выбежал. Вот этот тут стоит с ружьем. Потом я дверь закрыла, и папа подбежал. Ребенок кричал, поэтому он напугался. Папа подбежал, дверь открыл, а я говорю, там он, Рустам, говорю, с ружьем стоит. Папа подбежал, дверь открыл, начал выходить, он в него стрельнул. Надия и ее родственники предполагают, Рустам пришел не только убивать, но и забрать ребенка. В подъезде он оставил сумку, в которой был нож и детские вещи. Пара не жила вместе, но отец постоянно забирал ребенка. В середине апреля Рустам Давлетшин взял мальчика и не отдал. Мать вместе с родителями силой вернула сына из Аксая, куда увез его отец. Четверо парней стояли подельников, он им звонил. Потом вот там женщины даже видели их. Они днем караулили, видать, когда они приедут, зайдут. И они ждали, чтобы Раниль зашел. И вот Раниль почти не зашел, и они сразу, он поднялся и позвонил в дверь. Раниль, и прям в упор. Брат, который сейчас на операции. А сноха открыла, и он прям в упор ее сразу. Это она здесь прям сразу, ну, моментально смерть. А вообще, а ребенок как к папе относился? Ну, то есть, прекрасно папу, относился. Все хорошо. Прекрасно. Он вообще, и даже не подумаешь, и он на вид прекрасный человек, и разговаривает красиво, и вообще вроде и умный. Не знаю, на вид. А там что внутри или с головой уже? Надия Давлетшина говорит, что отец смог тяжело раненый закрыть дверь. Он кричал им, чтобы они спрятались. Женщина 60 лет скончалась до приезда скорой помощи. Мужчина 1951 года рождения с огнестрельным дробовым ранением в область живота был доставлен в городскую многопрофильную больницу. Ночью, в течение 6 часов, была проведена операция. Оперировали мужчину. У него множественные ранение кишечника. Полиция задержала подозреваемого через 20 минут после случившегося. 12 мая Уральский городской суд выдал санкцию на его арест. Досудебное расследование будет проводиться по статье убийства, совершенное с особой жестокостью. Да, действительно, убийство есть. Одно убийство, второе покушение, да, убийство есть. Но как будет квалифицировать в дальнейшем, это следствие покажет. Сейчас раненый Раниль Абдрахманов до сих пор находится в реанимации. Его жену Галию похоронили. Роман Копняев, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. В квартире двухэтажного дома произошел пожар. В огне сгорел 46-летний мужчина. Огонь заполыхал около 2 часов ночи. Огнеборцы ликвидировали возгорание за 40 минут. Жители дома говорят, что их дом давно признан аварийным. Вот только переселять его пока не спешат. Сводки службы пожаротушения и аварийно-спасательных работ указано, что в ликвидации возгорания приняли участие 4 единицы техники и 14 человек личного состава. В квартире на втором этаже обнаружили труп 46-летнего хозяина. Откуда появилось пламя, из-за замыкания электропроводки или неосторожного обращения с огнем при курении, выясняют дознаватели. Жители дома сообщили, что им пришлось спасаться, выпрыгивая из окон. Травму получила пожилая женщина, которая пыталась спуститься по простыне. 2 часа ночи мы почувствовали дым. Ну, само собой, это страх, паника, кто куда, дети, кто успел на улицу. Мы с мамой не успели, сестренка, мы в окно, кое-как. Это вообще был такой страх, это вообще вот страшно. Можно сейчас в этом доме жить? Нет, конечно, просто нам вот идти некуда. Вот мы остались на этом этаже с соседями. Ну, у нас вот, допустим, у меня ребенок инвалид, у меня старшие дети, сестренка с детьми. У нас 9 человек. Кто нас примет? Куда нам идти? А жить невозможно. Смотрите, вот вся дверь, вот она обгорённая, весь этот
гарь вся. Вот мы каждый день стираем, не перестирать, одевать нечего, выйти. В городском отделе ЖКХ и жилищной инспекции отметили, что дом является аварийным. Сейчас акимат Уральска ищет застройщика, чтобы строение снести и на его месте возвести новое здание. Искали 178 в 2010 году, дом признан аварийным. Данный дом, год постройки 1950 года, 8-квартирный жилой дом. На сегодняшний день в городе имеется 42 аварийные дома. Пути решения аварийных дома по программе ГЧП государственно-частное партнерство реализуется 2015 года. С 15 на сегодняшний день по данному программу снесен 7 домов и вместо 7 строятся 5 многоквартирные жилые дома. В этом году, по сообщению сотрудников отдела ЖКХ и жилищной инспекции, в Уральске планируют переселить жителей 10 аварийных домов. На их месте будут возводить новые здания по программе государственно-частного партнерства. Роман Копняев, Александр Грабарев, ТДК 42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Берегите себя. С вами был Сергей Уланов. До встречи.